Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін қазақ тілінен жетінші сабақ өтеміз. Арнамызға тіркеліп, қоңыраушаны басып кетеміз. ТЖБ, БЖБ жауаптарын біздің арнамыздан бірінші болып көре аласыздар. Кеттік, бастайық. 27-ші тапсырма. Мәтінді оқып, не туралы екенін анықта ат қой. Бұл қыстың аты қызғыш. Ол далалы жерде мекендейді. Қызғыштың мойны қара жасылдау, ал арқасы жылтыр. Бауыры мен екі бүйірі ақ түсті. Қанаты жалпақ. Тұмсығы түзу әрі қысқа болып келеді. Қызғыш жауын құртпен, ұсақ қоңыздармен қоректенеді. Зиянды шыбын шіркейлерді жеп пайда келтіреді. Ол кім? Бұл не кітабынан? Мәтіннің аты қызғыш құс. Яғни бізде бұл мәтінде қызғыш құс туралы мәтін айтылған екен. Келесі тапсырма бізде мәтінге жоспар құрып, мазмұндама жаз. Бізде жоспар үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім, кіріспе бөлім, қызғыш құс. Екінші негізгі бөлім, қызғыштың бейнесі. Қорытынды бөлім, құстың қорегі. Осы жоспар бойынша мазмұндама жазуымыз керек. Бұл құс қызғыш. Оның арқасы жылтыр, екі бүйірі ақ түсті. Мойны қара жасыл түсті. Құстың мұрны қысқа, қанаты жалпақ. Оның қорегі ұсақ қоңыздар, жауын құрттар. Және бұл құстар шыбын шіркейлерді жеп пайдасын тигізеді. Келесі бізде 28-ші тапсырма. Мәтінді оқы. Үкі жемін түнде аулайтын жыртқыш құс. Оның басы үлкен, көздері бақырайған. Қауырсындары жұмсақ. Ол ұшқанда дыбыссыз қанат қағады. Қазақстан құстары кітапшасынан. Оқығандарың сипаттау мәтіні екенін дәлелде және оған ат қой. Бұл сипаттау мәтіні себебі мәтінде үкінің қандай екенін сипаттап тұр. Бұл мәтіндегі сипаттау сөздерге мыналар жатады. Жыртқыш. Қандай. Басы үлкен. Басы қандай. Көздері бақырайған. Көздері қандай. Қауырсындары жұмсақ. Қауырсындары қандай? Яғни, біз білетіндей сипаттау мәтіні қандай деген сұраққа жауап береді. Мәтіннің аты жыртқыш құс, үкі. Келесі тапсырма. Бірінші жыртқыш құс, екінші үкінің түртісі, үшінші оның пайдасы. Осы жоспар арқылы мәтін бөліктерін талда. Қай бөлік жазылмаған? Бізде кіріспе бөлімге жыртқыш құс, үкі жемін түнде аулайтын жыртқыш құс. Екінші, үкінің түр түсі. Оның басы үлкен, көздері бақырайған, қауырсындары жұмсақ. Ол ұшқанда дыбыссыз қанат қағады. Үшінші, оның пайдасы. Бұл мәтінде соңғы бөлік жазылмаған. Яғни оның пайдасы туралы бұл бөлімде жазылмаған екен. Соңғы бөлікті қарастырып, айт. Олар зиянды жануарлардың санын азайту арқылы адамзатқа үлкен пайда келіп, табиғи тепе-теңдікті сақтайды. Яғни үшінші бөлімге осы бөлікті жазсақ болады екен. Келесі тапсырма 29-шы тапсырма шығармашылық үзіліс. Жұмбақты оқып, шешуін тап. Баласын тізіп соңына сүңгіп жүріп үйретті. Су жұқпайтын тонына кім біледі? Нұрғали Оразұлы жауабы бізде үйрейді екен. Яғни баласын тізіп соңына сүңгіп жүріп үйретті. Су жұқпайтын тонына кім біледі? Үйретті болады екен. Келесі тапсырма балалар бізде 30-шы тапсырма. Мәтінді оқы. Бір үйрек балапандарымен бірге шұңқырдың жанында жүрген. Үйрек барқылдап балапандар шыр-шыр етеді. Әсел жүгіріп келіп шұңқырға қараса, ішінде бір балапан жатыр. Арқасымен құлапты. Қалай бұлқынса да тұра алмады. Әсел балапанды шұңқырдан алып шықты. Ол анасымен балапандарға қарай жүгірді. Жыл 12 ай журналынан. Мәтіннің өзін қалаған бөлігін көшіріп жаз, оған ат қой. Балалар, яғни осы тапсырмада өздерін қалаған бір бөлікті көшіріп жазсаңдар болады. Және оған ат қойсаңдар болады. Бір үйрек балапандармен бірге шұңқырдың жанында жүрген. Үйрек барқылдап, балапандар шыр-шыр етеді. Бұл мәтіннің бөлігіне біз
үйрек және оның балапандары деп ат қоя алады екенбіз. Келесі тапсырма. Егер біз осы жаттығу мен 29-шы жаттығудағы мәтін бойынша мультфильм жасайтын болсақ, қай мәтін мазмұнын бір ғана кадрмен немесе бірнеше кадрмен көрсетер едік? Егер 29 мен 30-шы жаттығулардағы мәтіндер бойынша мультфильм жасасақ, 29-шы жаттығудың баласын тізіп соңына сүңгіп жүріп үйретті, су жұқпайтын тонына кім біледі үйретті, 30-шы жаттығудың бірінші бөлігі бір үйрек балапандармен бірге шұңқырдың жанында жүрген. Үйрек бақылдап, балапандар шыр-шыр етеді деген бөліктерін бір кадрмен көрсетсек болады екен. Балалар, осымен біздің сабақ аяқталды. Қарағандарыңызға көп-көп рахмет. Подписаться деген батырманы басып, қоңыраушаны басып кетеміз. Және ЖБ, БЖБ бөлімдері осы арнамызда шығатынын ұмытпаңыздар.